Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы бітімгершілік қызметіне өзгеріс енгізілді. Заңды бүгін Сенат мақұлдады. Құжатқа сәйкес әскерилер өзге елдің аумағында кез келген қылмыс жасаса сол елдің заңына сәйкес жауапқа тартылады. Жалпы әскеріміз 30 жылдан бері бітімгерлік миссияларға қатысып келеді. Түрлі оқу-жаттығу жұмыстарында да ұйымдастырылды. Оларды реттеу үшін ұйым мүшелерінің бірі үйлестіруші мемлекет ретінде әрекет етеді, ал қалғандары қажет болған жағдайда оған қосыла алады. Үйлестіруші мемлекет логистика, контингентті тасымалдау және қаржы мәселелерін шешу үшін ғана қатыса алады. Біріккен ұлттар ұйымы және де басқа да халықаралық ұйымдар мен өзара миссияларына, бітімгершілік іс-шараларына қатысқанда сол мемлекетте болатын тараптардың медициналық және өзінің жаңағы материалдық техникалық қамтамасыз етуінің заңдық негіздері жоқ болды. Сол негіздерді қабылдау үшін әр тараптың жаңағы өз есебінен жүргізілетіндігі анықталды.